Әлеметтік нан бағасының бірден аспандап кетуіне жол берілмейді, және өзге нан түрлерінің бұрынғы құны сақталады. Ал жағдайды пайдаланып пайда табуды көздеген монополистердің заңсыз әрекеттері әкімшілік тұрғыдан қудаланады. Бұл жөнде бүгін орталық коммуникациялар қызметінің дәстүрлі брифингінде ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков мәлімдеді. Министрдің жоспарынша шаруаларға берілетін субсидияны азайту, саладағы бәсекелестікті арттырып, шағын нан пісіру цехтарының санын молайтуға мүмкіндік береді. Жылына медициналық норма бойынша адам баласы 70 килограмм нан қолданады деп бекітілген біздің елімізде. Бірақ біздің есебіміз бойынша орташа біздің азаматымыз әлде қайда төмен нанды тұтынады. Бірақ та 70 килограммын есептесек, 60 булкамен ол жылына бар жоғы 5000 теңге қаржысы келеді. Бірақ ол арзандатылған бағаны біз барлық әлеуметтік жағдай төмен де, әлеуметтік жағдай жақсы да азаматтарға бірден ұсыну дұрыс емес деп санаймыз. Сондықтан әлеуметтік жағдай төмен азаматтарға адресті түрде әлде қайда одан көбірек іс-шара жасауымыз керек деп ойлаймыз.